Гроув Кастл ойын ойнайтын боламыз. Кешіріңіздер, тамағым кішкене ауырып жатыр, сонда да мен сіздерге видео түсіріп жатырмын. Мына жерде қазір, міне, бізде 14 000 теңге бар мына жерде. Және де бізде лучницаларымыз бәрі сап сары. Башнямызда мықты 3600 жан, төбені қарап отырсаңыздар. Мә, тамағым жаман ауырып жатыр. Не, достар, давай драконмен төбелесейік. Ең тупой драконмен төбелесіп көрейік. Ал, давай, давай, ұту керек, ұту керек, ұту керек. Давай, давай, жігіттер, давай, давай, жігіттер, жігіттер, жанып тұрған үміттер, давай, давай. Мә, мына 47 000 жаны бар ма, не? Ұтыламыз точно. Е, мә, тамағым әлі ауырып отыр. Так, енді екіншісімен нетіп көрейікші. Так, алып көрейік. Ойбай, мұны 436 ма? Мынаны вообще жеңе алмаймын, міне. Ойбай ау, барған сайын қиындай береді екен ғой. Давай, енді үшіншісін көрейік. Ред дейді. Ойбай ау, мынау вообще 2 400 000 ба, сондай. Вообще ұта алмаймын, айттым. Так, енді төртіншісі сен дейді. Оған мә, мынау 6 миллион ба, 6. Ей, сразу ұтылып қалдым, базар жоқ. Так, легендарный дейді. Е, мә, мынау жынды екен. Бон дейді. Бон деген не? Ойбай, мыналар сұмдық қой. Так, давай, билеңдер. А, мынандайлар уже, мынандаймен бұлар өте қиын деген сөз ғой. Давай, енді бір қояйық. Давай, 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 жігіттер. Бұл дракон емес, сондықтан ұтамыз. Давай, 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 давай. Так, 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 давай, давай, давай. Ату керек, ұту керек. 148-ші волна үстінде көріп отқан жарыстар аппақпен. Так, базука, давай. У, давай, давай, давай. О, ұттық, 54 000 теңге бар. Енді біз бұл садақшыны етпейміз уже, өйткені бәрі сап сары болып күшті тұр. Келесі бөлімге кететін шығармыз. Енді башынан көтеріп қояйық. Уже 72-ші не болды? 3650 жан болды. Бізде 74 левел, 48 алма, 467 ақша көбейіп жатыр. Әне, бұлар не, мына жақтан әкеледі. Қазір қараңыздар, мына жақтан да әкеледі және де мына жақтан да қазып отырады. Солардың ақшасы ғой, достар. Ал сіздермен бірге болған мен, қош сау болыңыздар.